Шымкентте көлік өртенді. 101 қызметіне Кашурников көшесінде ВАЗ-2114 жеңіл көлігінің жанып жатқаны туралы хабарлама келіп түсті. Шақыру орнына дереу 2 бірлік өрт сөндіру техникасы жеке құрамнан 11 адам жіберілді. Келген кезде автокөлік толығымен ашық жалынға оранғаны анықталды. Өрт 16:54-те оқшауланып, 17:06-да толық сөндірілді. Зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Құрметті автокөлік жүргізушілері, өрт қауіпсіздігі ережелерін қатаң сақтаңыздар. 1 мамырда 101 қызметіне Еңбекші ауданы Орманшы тұрғын алабында орналасқан зауыт аумағында газель жүк көлігі өртеніп жатқаны туралы хабарлама келіп түскен. Шақыру орнына 7 бірлік өрт сөндіру техникасы жеке құрамның 30 адамы, апаттар медицинасы орталығының қызметкерлері шұғыл жіберілді. Өрт сағат 2:18-де оқшауланып, 2:35-те толығымен сөндірілді. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Өрттің шығу себебі анықталды. Құрметті көлік жүргізушілер, автокөліктеріңізге уақытылы тексеруден өткізіп, өрт қауіпсіздік ережелерін сақтаңыздар. Ішкі істер министрлігінің көрсететін қызметтерін смартфон арқылы алуға болады. Онлайн қызметтер іске қосылғаннан бері 7 миллионнан астам азамат оны пайдаланып, оның ішінде 167 мың жүргізуші куәліктерін ауыстырған. Автокөлікті басқарудың міндетті шарттарының бірі жарамды жүргізуші куәлігінің болуы. Жүргізуші куәлігі мен көлікті тіркеу куәлігін алып жүру қажеттілігін жою үшін ішкі істер министрлігі оларды цифрлық форматқа көшірді және құжаттардың цифрлық аналогтарын қолдануға заңнаманы өзгертті. Бұл қызмет көрсету қызметін орта есеппен 4-5 есеге қысқартуға, бюрократияны азайтуға және халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы қажетсіз сапарлар мен кезектерді жоюға мүмкіндік берді. Сонымен қатар ішкі істер министрлігінде жүргізуші куәліктерінің жарамдылық мерзімі жақындаған кезде оларды уақытылы ауыстыру қажеттігін еске салатын SMS және пуш хабарламалар жіберу қызметі енгізілді. Айта кету керек, жыл сайын 400 мыңға жуық азамат мерзімі өтіп кеткен куәліктерін ауыстыру үшін халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінген. Енді екінші деңгейлі банктердің мобильді қосымшалары арқылы онлайн режимде жүргізуші куәлігін ауыстыруға болады. Көлікті жаңарту үшін қосымшаларға кіріп, биометриялық тексеруден өтіп, өз смартфоныңызға суретке түсу жеткілікті. Өтінім ішкі істер министрлігінің деректер базасында өңделгеннен кейін 10-15 минут ішінде жаңа жүргізуші куәлігі автоматты түрде шығады. Азамат жаңа құжатты өзіне ыңғайлы кез келген уақытта халыққа қызмет көрсету орталығынан ала алады. Көлікті смартфондағы куәліктің цифрлық нұсқасын пайдалану арқылы басқаруға болады. Мұндай инновациялар азаматтарды мемлекеттік қызметтерді алу үшін қандай да бір мекемелерге бару қажеттілігінен босатуға мүмкіндік береді. Түркістан қаласының полицейлері 50-ге жуық құқық бұзушылықты анықтады. Полицейлер құқық бұзушылықтың алдын алуға және жолын кесуге, сондай-ақ балалардың заңды өкілдерінің еріп жүруінсіз үйден тыс жерде болу фактілерін анықтауға бағытталған құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасын жүргізді. Жедел профилактикалық іс-шарасы аясында Түркістан қалалық полиция басқармасы, ювеналды полиция қызметкерлері, адам әлеуетін дамыту орталығымен және басқа да мүдделі қызметтермен бірлесіп, жастар көп жиналатын орындарда, аулаларда, ойынхана мен ойын-сауық мекемелерінде құқық бұзушылықтарды анықтау бойынша рейдтер өткізді. Тәртіп сақшылары түнгі уақытта заңды өкілдерінің еріп жүруінсіз үйден тыс немесе ойын-сауық орындарында жүрген 50-ге жуық кәмелетке толмаған баланы анықтады. Жасөспірімдердің ата-аналарына қатысты әкімшілік шара қолданып, түсіндіру жұмыстары жүргізілді.